күнделікті табыс тауып, алайда оны жасырып қалғысы келетін кәсібиелерін анықтау мақсатында азаматтарға декларация тапсыру міндеттелді. Бұл түзімде барлық типтегі ұйымдардың басшылары мен олардың жұбайлары бар. Толығырақ алдағы бейнематериалда. 2024 жылы 1 қаңтардан бастап жауапкершілігі шектеулі серіктестік басшылары мен жеке кәсіпкерлер, сондай-ақ олардың жұбайлары декларация тапсыруға міндетті. Декларацияны үйде жеке кәсіпкерлік ретінде жұмыс істейтін кондитерден бастап зауыт иесіне дейін барлығы тапсыру керек. Яғни бұл жерде бизнестің табыс мөлшері мен ауқымы маңызды емес. Кәсіпкер 1 жылы 250 нысан бойынша активтер мен міндеттемелер туралы кіріс декларациясын тапсырады. Мұнда 2023 жылғы 31 желтоқсандағы жағдай бойынша барлық жинақталған мүлік пен ақшаны тіркеу керек. 250 нысан жалпыға ортақ декларациялау жүйесін кіру кезінде бір рет тапсырылады. То есть форма 250-я, мы здесь фиксируем. Кәсіпкер 1 жылы 250 нысан бойынша активтер мен міндеттемелер туралы кіріс декларациясын тапсырады. Мұнда Қазақстанда мемлекеттік органдарда тіркелетін мүлік көрсетілмейді, өйткені біздің базамызда бар. Шетелде жылжымалы және жылжымайтын мүліктің болуы туралы, шетелде қатысу үлесі туралы, инвестициялық алтынның бағалы қағаздардың цифрлық активтердің болуы туралы, сондай-ақ үлестік құрылысқа қатысу туралы мәліметтер, сондай-ақ қолма-қол ақша көрсетіледі. Бұл бізде 250 форма. Одан кейінгі жылдары кәсіпкер жыл сайын 270 нысан бойынша кірістер мен мүлік туралы декларация тапсырады. Онда ол жыл бойы не тапқаны мен сатып алғанын көрсетеді. Кәсіпкерлер декларацияда жеке активтері мен міндеттемелері туралы мәліметтерді заңды тұлға ретінде емес, жеке тұлға ретінде толтырады. Ал егер жеке кәсіпкерлік 2024 жылы ашылатын болса, онда 250 нысан бойынша декларацияны 2024 жылы тапсырмайды. Тахмина Тәлібжан, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.